Әне міне дегенше, мектеп оқушылары 11 жылдық ордасымен қош айтысты. Құрметті талапкер, сен мүмкін жақсы нәтиже көрсеттің, мүмкін мүлде нашар нәтижеге, мүмкін емтихан тапсырмаған да шығарсың. Не нәтижеге қол жеткізсең де, сенің бір ғана мақсатың бар. Сен бар болғаны өз сүйікті ісіңмен ұзақ уақытқа немесе өміріңнің соңына дейін айналыс. Сонда сен үлкен белестерді бағындырасың. Әлемдік деңгейде адамзатқа танымал болған кісілердің барлығы да мектепті 5-ке бітірген жоқ, жоғары оқу орындарында түгел оқыған жоқ. Бірақ олардың бәрі түгелімен өз сүйікті ісімен айналысқан адамдар. Ал ендеше, сәттілік, құрметті талапкер!